жерде жатқан ақша жоқ. Мына балаларға ақшаның қадір-қасиетін қалай ұғындыруға болады? Сәлеметсіз бе? Мен Шұбарқұдық гимназиясының тарих пәні мұғалімі, педагог зерттеуші Алтынсерейқызы, сіздерді осы тақырыптағы шебер сыныбыма шақырамын. Сөзімді Роберт Киосаки, ақша биліктің бір түрі, бірақ қаржы сауатты одан да құдіретті күштеп бастағым келеді. Қаржылық сауаттылық заман талабы атты шебер сыныбыма қош келдіңіздер. Мақсаты ойын арқылы оқушыларды қоғамның даму заңдылықтарымен таныстыру, іскерлікке, инвесторлыққа, қаржылық сауаттылыққа тәрбиелеу, еңбек ете білуге, өзін және өзгелерді рухани материалдық құндылықтармен қамтамасыз ететін өзінің патриот азаматы болуға қаруландыру. Өзектілігі. Мемлекет басшысы 2022 жылы әділетті мемлекет, біртұтас ұлт, берекелі қоғам атты жолдауында азаматтардың қаржылық сауаттылықтарын арттыру қажеттігін атап өтті. Себебі қазір қаржы заңдылықтарын толық түсінбеу ауыр, тіпті қайғылы салдарға келуі мүмкін. Бұған халықтың банкке қарызының жоғары болуы, қаржылық пирамидалар мен алаяқтарға жиі алдануы, жастар арасындағы ойын құмарлық, ақша тігу бүгінгі күннің өзекті проблемасы болып отыр. Ұлттың тәрбиесі ұрпағында болса, ұрпақ тәрбиесі ұстаз қолында демекші, мен болашақ қоғамды өзгертуді алдымдағы оқушылардан бастағанды жөн көрдім. Ал оны қалай жүзеге асырмақпын? Сіздерді өзім құрастырған үстел ойынымен таныстырғым келеді. Бұл әдісті мен жаңа сабақты бекітуге, алдыңғы білімді тексеруге, ұбытыға дайындық, қайталау сабақтарында пайдалана отырып, қосымша ақшаны дұрыс басқаруға да баулудамын. Ендеше ойын ережесімен таныстырайын. Ойынға 5-6 оқушы қатысады. Ақша таратушы, ақша жинаушы, ойынды бақылаушы, банк қызметкері және ойыншылар. Барлық ойыншыға ақша теңдей бөліп беріледі. Ойыншылар ойынды кубиктер лақтыруы арқылы кіріседі, сағат тілемек жүріп отырады. Ендеше ойынымызды бастайық. Қалаға түскен оқушы өзінің ақшасына бұл қаланы сатып ала алады, немесе қалаға осып үй сатып ала алады. Сатып аласың ба? Қаланы сатып алады. Ары қарай. Қоғамдық көлікке түскен оқушы қоғамдық көлік есебінен банкке 100 теңге береді. Тақтаға шыққан оқушы сұраққа жауап береді. Сұрақты банкер қояды. Таңмен және тіл айту жылдары қай кезде болды? 1954 жылдары. Дұрыс. Дұрыс жауап берген оқушыға дұрыс жауап есебінде банк 1 теңге береді. Пайдаланып, сұраққа жауап бермей ақ қоюға болады. Қазынаға түскен оқушы банкке салық есебінде 200 теңге ақша төлейді. Айналғаннан кейін банк оған ақша береді. 1000 теңге. Мына оқушыға Қостанай түсті. Демек, ол Қостанайдан түскен үшін жалдау ақысын төлейді. Жалдау ақысы Қостанайда үй жоқ, 200 теңге бересің. Сұрақ. Паралыстыру қай кездерде болды? 1927 жылы болды. Жоқ, дұрыс емес. 1000 теңге бересің. Немесе 1000 теңге бересің.
өттің үшін шеге сансын. Айтысын ба? Айтысын айтысын. Оқушы тегін тұраққа тап болды. Тегін тұраққа тап болған оқушы ешқандай жалақы төлемей, жалдау ақысын төлемей тұра береді. Астана үшін үйінді. Бұл оқушы Астана үшті, және оған үй алам дейді. Бұл оқушы тағы да Қостанайға түсті, ал Қостанай тағы да Розада жалдау ақысын береді. Қалай билеушісінің лауазымы? Хан. Дұрыс. Арай. Сен. Бұл оқушы мұғалімге түсті. Мұғалім оны тақтаға шығады. Яғни, бұл оқушы сұраққа жауап беру керек. Егер де сұраққа жауап берсе, 1000 теңге алады. Сыйақы есебінде. Ал егер де жауап бермесе, онда басқа сұрақтармен салыстырғанда ешқандай банкке ақша төлемейді. Келесі өзінің айналымына дейін сұраққа жауап бергенше осы тақтада тұра береді. Ендеше сұрақ. 1400-ші жылы 5-ші қараша деген болды. Біздің еліміз ұлттық валютасы шықты. Дұрыс. Бос қаражаттың барлығы жұмыс істейді, яғни пайда келіп отырады. Оқушы бірнеше қаланы сатып алып, ол жерге үй мен завод салу арқылы өзге оқушылардың жалдау ақысын үздіксіз алып отырады. Пассивті кіріс көзімен қамтылады. Одан түскен ақшаға өзінің қосымша шығындарын толықтай жабады, қаржылық тәуелсіздікке қол жеткізеді. Дұрыс басқарылған қаржы балаға биік мақсаттарды бағындыруға мүмкіндік береді. Ойын дегеніміз жаттығу. Ол арқылы бала өмірге әзірленеді. Ойында ұту үшін көп ақша қажет. Ақшаның көзі білімде. Осы әдісімді енгізгеннен кейін өткен жылдың бірінші жартыжылдығымен салыстырғанда, екінші жартыжылдығында оқушылардың менің пәніме деген қызығушылықтары артты. Ойында ұтылмас үшін олар тақырыптарды үнемі қайталап жүруге тырысты. Білім сапасы өсті. Осы әдісімнің тиімділігін өзім көре алғандықтан, педагогикалық идеялар панорамасы арқылы өзге де әріптестеріме ұсынғым келеді. Қорытты айтқанда, оқушылардың қаржылық сауаттылық деңгейі ел дамуындағы маңызды пункт. Кішкентай азаматтарымыздың осы саладағы білімі мен дағдысы болашақтарына әсер етеді. Инвесторлар көбейеді. Есесіне, өз кезегінде халықтың тұрмыс деңгейі жақсарып, ел экономикасы көтеріледі деп сенемін. Назарларыңызға рахмет.